Қазақстан мен ЮНЕСКО өзара қарым-қатынасқа қарқын қосады. Бұған дәлел таяуда Алматы қаласында өңірлік көпсалалы кеңсе құрылады. Бұл мәселе бүгін Ақордада пысықталды. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев ЮНЕСКО-ның бас директоры Одре Азулені қабылдады. Бүгінде ЮНЕСКО-ға 193 ел мүше, өз кезегінде Қазақстанның бұл ұйымға кіргеніне былтыр 30 жыл толды. Осы уақыт ішінде еліміздің 5 тарихи және мәдени мұрасы ЮНЕСКО-ның тізіміне енді. Қожа Ахмет Яссауи кесенесі, тамғалы тастағы жазу, Сарыарқа солтүстік Қазақстанның даласы мен көлдері және Ұлы Жібек жолының Қазақстан жерімен өткен тармағы. Міне, осылар әлемдік мұралардың материалдық тізіміне енді. Бұлардың қатары тағы толықты Бурабай және Марғакөл қорықтары биосфералық резерваттардың жаһандық желісіне қосылса, Ортеке музыкалық қуыршақ өнері ЮНЕСКО-ның материалдық емес мәдени мұралар тізіміне енді. Бүгін Ақордада Одре Азулі Қасым-Жомарт Тоқаевқа тиісті сертификаттар табыстады. ЮНЕСКО Біріккен ұлттар ұйымының ғылым, білім және мәдениет мәселесімен айналысатын құрылымы 1945 жылдың қарашасында құрылды. Одре Азулі осы ұйымның 11-ші бас директоры. Бұл қызметке 2017 жылдың қарашасында келген президент Қасым-Жомарт Тоқаев Азулі ханымның ЮНЕСКО-ның бас директоры ретіндегі көшбасшылығын жоғары бағалайтын жеткізді. Сіздің сапарыңыз Қазақстан мен ЮНЕСКО арасындағы өзара тиімді ынтымақтастықты одан әрі дамыту үшін аса маңызды. ЮНЕСКО біз үшін ерекше ұйым, әрі басымдыққа ие. Біз осы өзара қарым-қатынасты одан әрі дамыту үшін бар күш жігерімізді жұмсаймыз. Comes at a very strategic moment for Kazakhstan. Менің Қазақстанға жасаған сапарым сіздің еліңіздегі маңызды стратегиялық кезеңмен тұспа-тұс келді. Сіз ауқымды реформа жүргізіп жатырсыз. Бұл істе сіздің президенттік мандатыңыз шешуші рөл атқаруға тиіс. Бұл ЮНЕСКО бас директорының Қазақстанға алғаш келуі. Миманнан әсерін сұрадық. Одре Азулі елде жүзеге асырылып жатқан ауқымды реформаларға, соның ішінде азаматтық қоғамды нығайтуға, білім және мәдениет саласын дамытуға қатысты бастамаларға жоғары бағасын берді. Мен Қазақстанға келгеніме қуаныштымын. Кеше Түркістандағы Қожа Ахмет Яссауи кесенесіне бардым. Ол жөнінде президентпен кездесуімде айттым. Біз елдеріңізбен 30 жылдан артық тығыз қарым-қатынастамыз. Мұны мәдениет саласындағы зор ынтымақтастық деуге болады. Яғни Қазақстанның өте керемет мәдени мұрасын сақтау жолында бірге жұмыс істейміз. Бірге жұмыс істеу үшін жақында Алматы қаласында ЮНЕСКО бюросының өңірлік көп салалы кеңсесі құрылады. Біздің тарап климат, биоалуантүрлілік және су ресурстарында бірлескен жобаларды іске асыруға ниетті. Әрі Қазақстан мен ЮНЕСКО мәдени және тарихи мұраларды сақтап, білім және ғылым саласындағы халықаралық байланысты да нығайта түсуге бейілді. Қорған Қонысбайұлы, Ерлан Наурызбаев, Алмас Омарғалиев, президент телерадио кешенінің көмегімен хабар 24.